Былтырғы жылдан бері менің қызымның оқу нәтижесінде тек ілгері алғадамушылық деген болып жатыр. Өйткені бұл сабақтар өз уақытымен болады, және аптасына 1-2-3 рет болады. Оқушылар шаршамайды, қайта оқушыларға ынталандыру. Мысалы, сабақтар жай қарапайым дәстүрлі форматта өтпейді. Бұл жерде сабақтар тек қана презентациямен, мысалы, көптеген бейне баяндар арқылы сабақтар өтеді. Және ұстаздар, менің ойымша, республиканың іріктелген өте білімді деген жоғары дәрежелі ұстаздар сабақ береді деп ойлаймын. Сондықтан менің қызымның жалпы өзі ағылшын тіліне, орыс тілі сабақтарына қызығушылығы бар еді. Баланың қызығушылығы арта түсті десем өтірік айтпас едім. Бұл жобаның ерекшелігі, мысалы, көптеген балалар қазір қосымша ақылы түрде сабақ алып жатыр, мысалы, қосымша. Енді бұл жобаға егер өтетін болса, оқушы тегін оқиды, және жаңа айтып өткендей, республикамыздың мықты-мықты деген ұстаздарынан тәлім алады, сабақ алады. Сондықтан бұл өте бір жоғары деңгейдегі ата-ана үшін де, оқушы үшін де мүмкіндік деп ойлаймын. Мың бала жобасының қатысушыларына тек сәттілік тілеймін. Алға қойған мақсаттары бұл оқушыларымыздың зор, өйткені бұл сайысқа қатысудың өзі бір еңбек. Ата-ана тарапынан болса да, оқушы тарапынан да бұл еңбек, жетістік деп ойлаймын. Сондықтан алдағы қойған жоғары деңгейдегі үлкен мақсаттарына сүрінбей жете беруін тілеймін. Ал бірге оқу бағдарламасына мен тек сәттілік тілеймін, шығармашылық тілеймін. Өте жақсы жоба, әсіресе ауылдың балаларына.